Сәлеметсіздер ме оқушылар? Батыс Қазақстан облысы Тасқала ауданы Тасқала колледжінің физика және математика пән оқытушысы Валиева Жадыра Бақытжанқызы. Бүгінгі математика пәнінен өтетін тақырыбымыз көрсеткіштік теңдеу. Сабағымыздың мақсаты көрсеткіштік теңдеулерді шешуді меңгеру. Анықтамасы: айнымалысы дәреженің көрсеткішінде болатын теңдеуді көрсеткіштік теңдеу деп аталады. Үйріктен болады ax дәрежесі. Бұл бізде көрсеткіштік теңдеу болып табылады. Мұндағы a артық 0-ден. Осы a саны көрсеткіштік функцияның негізі деп аталады. Мысалы, үйріктен болады 2-ның x дәрежі функциясы көрсеткіштік функция болады. Осы мысалда a бізде 2-ге тең. Көрсеткіштік функцияның графигі a параметріне байланысты мынандай болады. Егер де a бізде артық 1-ден болатын болса, онда функция өспелі. Егер a параметрі 0 мен 1 аралығында болса, онда функция кемімейлі. Көрсеткіштік функцияның 4 қасиеті бар. Көрсеткіштік теңдеу 3 тәсілмен шығарады. Бірінші, бірден негізге келтіру тәсілі, екінші, жаңа айнымалы енгізу тәсілі, үшінші, графикалық тәсілді қолдану. Бірден негізге келтіру тәсілімен көрсеткіштік теңдеулерді шығару үшін мынандай алгоритмдер қолданылады. Бірінші, теңдеудің екі жағын бірден негізге келтіреміз. Екінші, теңдеу бірден негізге келтіргеннен кейін олардың сол және оң жақ бөлігіндегі дәреже көрсеткіштерін теңестіріп, алгебралық теңдеу аламыз. Үшінші, осы алгебралық теңдеуді шешеміз. Төртінші, табылған түбірлерді берілген теңдеудегі айнымалының орнына апарып қойып тексереміз. Бесінші, тексеру нәтижесінде қарап, берілген теңдеудің жауабын жазамыз. Енді теңдеу шешейік. Бірінші мысалды қарайық. 8x дәрежесі тең болады 64. Бірінші, ең алдымен бірден негізге келтіреміз. Содан кейін барып негіздері бірдей болса, дәрежелерін теңестіріп, сосын теңдеу шешеміз. Және де теңдеу шешіп болғаннан кейін теңдеуді тексереміз. Екінші мысалда теңдеуді шешеміз. 2-ның x дәрежесі қосылған 2-ның x қосылған 1 дәрежесі тең болады 12. Дәреже көрсеткішінің қасиеті бойынша көбейтінді түрінде жазамыз. Сосын 2-ның x дәрежесін жақсат сыртына шығарамыз. 2x дәрежесін табамыз. Яғни 2-ның x дәрежесі тапқанда 12-ні 3-ке бөліп, бірден шыққаннан кейін, шыққаннан кейін негіздері бірдей болса, дәрежелерін теңестіріп, теңдеу шешеміз. Ең соңында теңдеуімізді тексереміз. Дәл сол сияқты үшінші мысалымызды осылай шығарамыз. Тақырып соңында оқушыларға сәйкестік тест беріледі. Яғни 2-ның x дәрежесі тең болады 16. Яғни бізде жаңа айттық қой, бірден негізге келтіріп, теңдеу шешіп алғаннан кейін бізде жауабымыз шығады. Мысалы үшін мына жерде 0, 3, 4, 9 деп тұр. Мысалы үшін 2-ның x дәрежесі тең болады 16, ол бізде 4-ге тең. Демек, бізде мына мен өзім беріліп қойдым, әдейі білім деген сөз шығады. Сол сияқты оқушылар осы сөзді тауып қажет. Үйге тапсырма теңдеу шешу. Осы көрсеткіштік дәрежеге, көрсеткіштік теңдеуге байланысты теңдеу шешеміз. Ең соңында оқушыларға бағалау парағын береміз. Яғни бірінші үй тапсырмасы 2 балмен анықталады, сәйкестік тест 5 балмен, есептер шығару 6 балмен есептейміз. Ұпай санын және де бағалау бойынша есептеп, осы балдардың бәрін қосып, яғни ұпай санын шығарамыз. Демек 9-дан жоғары болатын болса 5, 6 мен 8-дің арасында болатын болса 4, 3 пен 8-дің арасында болатын болса 3, 0 мен 2 арасында болатын болса 2 деген баға қойылады.